Алтай. Үш бақытым. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем бойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, құр болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, тас жүректі тілменен тілемедім. Кей-кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілменен түңілмедім. Бақытым бар үшінші, Отан деген. Құдай десе, кім десе, Отан дер ем. Оты сөнген жалғанда жан барсын ба, ойланбай-ақ кел дағы отал менен. Түтін түтет, өс, өрбің көгере бер, немерелер көбейсін, шөберелер. Жанында ұста, жақсылық күтегейсің, от емес, оқ сұра, оқ сұра менен. Үш бірдей бақытым бар алақандай, мен мұндай бақытты жаратар ма? Үш күні нұрына төгеді аспаннан Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға.